Чиэта Тяньшин қаржы пирамидасын құрған Қытай азаматы елден қашып кетті. Күмәнді ұйымнан келген шығын көлемі 7 миллиард теңгеден асып жығылады. Қаржы мониторинг агенттігі сан соғып қалған 200 салымшыдан арыз түскенін жеткізді. Кәсіпорын тағамдық қоспалар мен басқа да дәрі-дәрмектерін өндіруге инвесторлардан қаражат тартқан. Өзінен кейін адамдарды алып келген салымшыларға ақшаларын еселенеді деп сендірген. Чиатай мобильді қосымшасын жүктеп оған бар тапқан табысын қойған азаматтар 10 күн бұрын алдандық деп арнамызға шағымданды. Тез байығысы келген азаматтар ақыр аяғында бармақты істеп қалды. Компанияның заңсыз қызметін насихаттаумен 2022 жылдан бері Қазақстанның 3 азаматшасы айналысқан, олар салымшыларды құйған инвестициясынан 10% пайда көреді деп сендіріпті. Клиенттердің ақша төлеген туралы ешбір құжат немесе қағаз жүзінде келісім жоқ. Қытайдағы белгілі Чиатай Тяньшин компаниясының атымен логотипін пайдаланып жұмыс істеген екі әйел қазір қамауда. Салымшыларға қаражаттың қабылданған растайтын құжаттар ұсынылмайды, келісім шарт жасалмаған. Компанияның жұмысы Қытайдың белгілі Аттас компаниясының логотипі қолданылған. Олардың қытайлық компанияның қызметіне ешқандай қатысы жоқ. Қаржы пирамидасының үш жетекшісінің екеуі уақытша ұстау изоляторына қамалды.